Қазағым, міне біз заңгер Инга Иманбаймен Тараз қаласына келдік. Қазір тергеуге қатысамыз. Тергеуде Мадиярды қамату жөнінде нақты талаптар қоямыз. Негізі былай қарап тұрсақ, Мадиярды қамауға толық негіз бар деп ойлаймыз. Түрлі дәлелдерді, дәйектерді ұсынып жатырмыз. Десе де әзірге нәтиже жоқ. Егер де Таразда нәтиже шықпаса, біз Астанаға барып Сәденовпен жолығуға мәжбүрміз. Сондықтан бүгінге тек қана Таразда жұмыс істейміз. Содан кейін Астанаға барарда міндетті түрде сіздерге айтып отырамыз. Қарай сіздің келініңізден одан кейін марқұмның құрбысынан сұхбат алайын. Мен сізді қинамайын, жақсы ма? Бірақ осы айтылған ақпаратты қалай бар, солай шығарам. Ақпаратпен көмектесеміз. Жарайды ғой? Мен талап етем сол. Иә, Алла сізге жеңілдігін берсін. Ары қарай енді барлығы объективті болады деген үміттеміз. Жақсы ма? Сіз өзіңіз таныстыра аласыз ба? Мен Арынова Аяжан Селбек қызы, марқұм Мадинаның жеңгесі боламын, ағасының әйелімін. Жалпы Мадинаның кеше денесін алып келді осында. Кешенің арғы күні бізге хабар келді. Кешенің арғы күні сағат 6-ларда менің ата-енем, күйеуім барлығы барып, осы Алматы қаласынан сол Меркіге қарай жол тартты. Сосын ол жаққа барған кезде алдыларынан кімдер шыққан екен, сол күйеуінің туыстары. Туыстары шыққан кезде ешқандай да анандай сіздерден кешірім сұраймыз, онда кешірім сұрамаған. Мына кісіні күннің астында отырғызып қойған, бір страшный бір жаман диванның үстіне отырғызып қойған. Бұл кісі өзі айдалада айғалап жылап отыр. Бұл кісіге даже су бермеген, тамақ бермеген, аузы кеуіп кеткен, тамағы қырылып қалған, дауысы шықпай тұр, көрген шығарсыздар. Бұл кісіге де аяушылық танытпай тұр да. Ал енді сосын экспертизаға алып барған кезде, сол кезде кірген эксперт кіргенде айтқан ешқандай побойдың белгілері жоқ, ұрылмаған, побой жоқ деп шығарып салған екен. Содан кейін менің қайнатам что-то не то деп Таразға алып кеткен. Таразға алып экспертизаға кіргізген кезінде тура сол Меркідегі эксперт, бірақ жанындағы екінші адам өзгерген, бірақ бірінші адам өзгермеген, сол екінші экспертизаға кіріп тұр. Вот біз осы жерден күдіктенеміз. Неге екі экспертизаға бір адам кіреді? Ол кезде де побойдың белгілері жоқ. Бірақ біреуі Меркіде болған, ал екіншісі Тараздың өзінде болды. Содан кейін күдіктеніп отырмыз. Сіз енді өзіңіз кешірім сұраймын, мәйітті көрдіңіз ба? Мен мәйітті көрдім. Қандай белгілері бар? Көрдім. Зорлық-зомбылық белгілері бар ма? Бұлай болған. Басынан бастап шашын сабан, қоран ішінде ұрған ба деп ойладық. Сабан, бұлай денесін сүйреген деп ойладық, өйткені аяқтан бұлай қарай денесі сырылған. Арқасы шыбықпен ұрылған. Шыбықтың іздері бар ма? Іздері бар. Почкасы ісіп кеткен, көкпеңбек болып тұр. Одан кейін бет аузы көк ала қойды, оны суретке де түсіріп алдық. Тырнақтары қап-қара болып кеткен. Содан кейін бізге бағана неге жаназа асында осы Алматыдан екі сестрасы келді. Сол кезде бүйтіп айтады. Бізге енесі айтты дейді. Көтеріп жатқан кезінде құлатып алдым да сүйредім үйге қарай деп айтты дейді. Содан денесі сырылып қалған ғой дейді. Енесі сүйреген болсын да? Иә, енесі 2 сағат асылып тұрған адамды қалай сүйрейді? Ол ауыр ғой. Жақсы, былай мынандай сұрақ қояйыншы, жарайды енді. Қазір ресми дерек бойынша өз-өзіне қол салды деп жатыр. Өз-өзіне қол салса, нақты нешеде, қайда, қалай айтылды ма? Өзіне жоқ. Былай болды ғой, бізге мамасына қызының аккаунтынан, WhatsApp-ынан видео келеді. Мен асылайын деп жатырмын деген сияқты ше. Бірақ оны күйеуі түсіргенде ойлап тұрмыз, өйткені үстінде көйлегі тізесінен асады, беті түсірілмеген, жіпті түсірген, аяқты түсірген. Аяқ бізге андай әйел адамның денесімен аяғына ұқсамайды. Күйеуі өзі істі имитация істеуі мүмкін ба? Иә, сондай жасаған деп ойлап отырмыз. Сондай видео келеді. Ол видео қазір сізде бар ғой? Мамасында бар. Вообще бізде бар. Видео бар, барлық дәлелдер бар бізде. Таяқтың астында қалған денесінің бәрінің видеосы бар. Бәрін дәлелдерін бәрін түсіріп алдық. Жақсы, жаңа мен анасымен сұхбаттастым, және енді ананы қинамайын деп көп сұхбаттасып жатырмын. Сіздердің талаптарыңыз қандай қазір? Біздің талабымыз, бұл қыз өзін өзі өлтіретін қыз емес, ол өмірді жақсы көретін қыз, ерке қыз, баласын жақсы көреді. Одан кейін одан бөлек аяғы ауыр болған екен.
аяғы ауыр әйел, өзіңіз ойлаңыз, аяғы ауыр әйел, одан бөлек 10 айлық баласы бар әйел өлімге өзін қия ма? Қимайды ғой. Оны ұрып соққан, абайсызда ұрып жатып өлтіріп алады да, өзінің өлтіріп алғанын кінәсін, өлтіріп алғанын жасыру мақсатында асып қойған деп ойлаймыз. Жалпы күйеуі бұрынғы сол өлтірді деп ойлап отырмыз. Өлтірді, нақты өлтірді. Енді қараңызшы, дәл осылай ойлауға қандай да бір негіз бар ма сіздерде? Енді денесінің барлығы. Бұған дейін де осындай ұратын беді? Иә, ұрған екен, құрбысына жазып отырған екен. Осылай қызын барып моргтан көрген кезде үстінің бәрі көгала қойдай таяқ жеген быт шығып кеткен. Қазір ғана тағы бір видео көрдім. Жаңағы қызды, әйелді моргтан барып әке-шешелері көреді. Үстінің бәрі көгала қойдай дейді. Кешегі ана Барниден шыққан оқиға бұл не болып жатыр? Бұл жалпы осы қоғамдағы қазіргі әйелдердің жағдайы бұл. Может, хватит, может, жетеден де әйелдерге өзгер, шыда, сен бүйту керексің, сен сөйту керексің. Бізге өзгеру керек, бізге еркектерді өзгерту керек. Осыдан кейін әйелдер өзгеріңдер деген коуч-моучтардың бәрін сотқа тарту керек ау. Нахрен өзгермесін әйелдер, еркектер өзгерсін. Статистика бойынша кеше қарасам, бір жылдың ішінде Қазақстанда тұрмыстық зорлық-зомбылықтан 80 адам мен 400 әйелдің ортасында әйелдер қайтыс болған зорлық-зомбылықтан. Біздің қоғамда мен именно әйелдердің сөзін сөйлеймін көбінесе да, маған еркектер айтады, сен қатын жаққа шығып кеттің. Қатын жаққа шығып кеткен жоқ, мен сенің анаң жаққа шықтым, сенің қарындасың, сенің әпкең жаққа шықтым, сенің қызың жаққа шықтым. Бірақ бұл нәрсеге тоқтау бар ма? Бұл нәрсе тоқтай ма, тоқтамай ма реально? Біреуін атқа сүйреп өлтіреді, біреуін пышақтап өлтіреді, біреуін бірнеше қылып өлтіреді, біреуін дарға асып қояды, тағысын ұрып өлтіріп тастай салады. Еркектер өзгеру керек, еркектер. Не масқара мынау, біздің қоғамда әйелдердің дәрежесі өте төмен, өте. Бірнеше болса әйелден көреді. 14 жасар қыз зорланды. 65-тегі шал зорлап жүрген 2 жыл бойы. Сол комментарына кірсем әйелдер жазып отыр. Шошисың адам. Қыздың өзі көтенін арбаңдағанда өзі дейді. Сонда 14 жасар қыз, 65 жасар қызға қалып көтенін бұлғаңдатты ма сонда сендердің ойларыңша? Соны жазып жатқан әйелдер, әйелдің жауы әйел ғой. Қазір осы комментарийдің астына әйелдер жазады. Анау, мынау деп ше. Достар, бұл нәрсе тоқтататын уақыт келді деп ойлаймын. Бұл нәрсе тоқтау керек нақты. Кәдімгі заңды күшейту керек. Әйелдерге өзгеріңдер, әйелдерден деп айтатын адамдардың бәрін соттау керек. Жалпы мынау не деген масқара мынау. Қыз өсіріп отырмыз, менің 2 қызым бар. Ертең білмеймін не болатынын. Ылғи бір мамасының юбкасынан шықпайтындар, үйленбеңдер сендер үйленбеңдер нақыран. Мамаларыңмен құшақтасып жатыңдар. Үйленбе сен. Мамаң бірінші орында ма, әйелің бірінші орында ма дейтін далбандар. Әйелдің орнын білмейтін, анасының орнын білмейтін. Мен білмеймін ше, мен білмеймін. Жаңа қазір ғана бір видеоны көріп, төбе шашым тік тұрды. Тағы да сондай жағдай, қайтыс болып кеткен, барса көгала қойдай, білмейді кім не болғанын айтпайды ешкім. Қызын барып моргтан көрген кезде үстінің бәрі көгала қойдай таяқ жеген быт шығып кеткен. Это обращение мы сейчас направляем к Жанне Ахмади, который снимает видео про жену Суалью, якобы ее незаконно задержали. Поэтому мы просим Жанна Ахмади, чтобы он встречу организовал с нами. Мы ему объясним, что на самом деле истина, а что вранье. И пускай он будет на стороне народа, и кто, получается, оказался потерпевшими от рук мошенников. Мы оказались на улице без квартиры и без денег. Поэтому, Жанна Ахмади, будьте объективен, пожалуйста, в своих видеороликах и обращениях к народу. Екіншіден, медиа саласында көп қызмет атқарғаннан кейін менің атымнан түрлі әлеуметтік желілерде түрлі парақшалар ашылғаны хақ. Өйткені дәлелдеп те бере аламын. TikTok желісінен 7, Instagram желісінен 11 аккаунт әлі күнге дейін Instagram желісінде тұр. Енді үлкен резонанс тудыратын жайттардың барлығы әлеуметтік желілерге жапа-тармағай шығып кеткеннен кейін көбісі менің атымнан жолданған деп жазып жатыр. Кешеде анамыз Нұрсұлтан анасына қайтыс болды деген сияқты жалған хабарлар келіп жатты. Ондайға бейжай қарай алмаймын. Сондықтан да мен бұл аккаунтта бұл сөздерді мен жазбадым деп нық басып дөп басып айта аламын. Instagram желісі барлығы менде сол нөмірге тіркелгеннен кейін, бұғатталғаннан кейін түрлі жалған ақпараттар шыға бастады. Және де қазіргі таңда
мынау айыпталушы тараптың телеграмдағы бір видео скриншоты мүлде дәлелге сәйкес келмейді деп айтар едім. Себебі қазіргі таңда мен өзім телеграм желісіне мүлдем кіре алмаймын, және де инстаграм желісіне де кіре алмаймын. Яғни сіз мына 16 қаңтар күні 26 жылы жарияланған ақпаратты сіз Жариялаған жоқпын. аккаунтын бұғатылған деп тұрсыз ғой? Иә. Онда инстаграмдағы аккаунтты қашан аштыңыз, кім ашты, тағы кімнен доступтар болсын айтыңызшы. 2017 жылы ашылған Жақсыген Нежный Н деген аккаунт, және де оны жүргізуге мен және де айыпталушы тараптың Фариза Сабыралының өзінің інісі туған Мирас Сабыралы ғана кіре алатын мүмкіншілігі бар еді. Және де мен басқа телефонмен кіргеннің өзінде де сол кісі подтверждение беруге мүмкіншілігі бар еді. Және де мен инстаграмда жиі пост салып уақыт жоқ отыруға. Себебі мен басқа да арналарым бар, тикток арналарым бар. Кейбір кезде мен тиктокқа салған кезде басқа аккаунттарда салынады беретін дүниелерді болып тұрады. Бірақ мен көбінесе инстаграм бұғатталғаннан кейін ешқандай кіре алмай қалдым. Сол кіре алмағаннан кейін неше түрлі посттар шыға бастады, жариялар бастады, менің атынан комментарийлер жазыла бастады деген секілді. Қазіргі таңда мен өзімнің Жақсыген Нежный Н деген парақшам әлеуметтік желіде жоқ. Ал сол мына бір комментарий жазылған уақыттарда мен ол инстаграмды мүлде пайдаланып отырмағам. Себебі мен онда тикток аккаунтта отырғам. Сұраққа келсем осы, жаңа сіз айттыңыз ғой, ол инстаграм аккаунтқа тағы бір адамдар Мирас Сабыралы аккаунтқа кіре алатын. Оған қашан рұқсат бердіңіз? Ол аккаунт менің ол инстаграмда SMM мобилограф болып жұмыс істеген менің парақшамды жүргізетін адам бұл. Ол кісінің өзі сіз кіре алатын? Кіре алады. Өзінің телефонынан кіре алады. Номермен телефон. Значит, сол аккаунтқа екі номермен екі не тіркелген болсын? Екі номер тіркеледі, өйткені Фейсбукпен аккаунт, Фейсбук Сабыралы Мирастың аккаунтына тіркелген, ал номер менің атыма тіркелген. Ал енді подтверждение беру үшін басқа телефоннан мен Жақсыген Нежный Н парақшасын телефонмен қолдану үшін аккаунтты подтверждение Мирас беруге болатын. Мирас кіре алатын, мүмкіндігі болды. Сол кезде де жәбірленушінің туған Мирас мобилографыңыз өз жұмысын тоқтатты ма? Өз жұмысын тоқтатты, бірақ барлығын біле алатын, өйткені паролінде, инстаграмның паролінде барлығын біле алатын. Сіз өзіңіз айтпақшы, 1,5 миллиондық инстаграм парақшаңыз бар, тикток желісінде көптеген оқырмандарыңыз бар. Қалайша сіз әйеліңізбен ажырасып тұрып, оның туған інісіне өзіңіздің жеке деректеріңізді, парольдарыңызды қайтарып бере салдыңыз, қалдырып? Себебі менде үш аккаунтта 3 түрлі пароль еді. Сондықтан да қазір менде бір шабуыл жасалмағандықтан инстаграмнан ондай кезде үлкен бір хейт кетпегендіктен мен қатты басты назар аудармадым. Өйткені мен өзім қолданып жүрген едім аккаунтты. Кейбір кезде кейбір оқиғалар болды, басқа аккаунтпен кіріп бір бұғатталған кезде подтверждениені берші деп сұраған кездерім болды. Жәбірленуші айтыңызшы, боди массаж жасайды деген телеграм арқылы берді ғой, жарнама. Қай кезде болды сол? Датасын айтып жіберіңізші. 2026 жылдың январдың 1-і болды. 16 январ болды. 16 январ ол бірінші емес қой, бұл ең соңындағы сізге жасалған. Телеграм бойынша осында жарнама берді, Түф, құдай, сізге шынымен де очки керек қой деймін, болмаса көзіңізді емдейсіз ба? Мына тістің ортасынан 2 комбайн өтеді ғой, құдай. Тістің арасы ашық қой менде. Ана балада әдемі келген жабық. Жалғыз жаман комментарий ғана емес, міне осындай да комментарийлер келіп отыр. Ауыр мамам болды, бақытты болды. Алла жар болсын деп. Аға көкелер, сіздерге үлкен рахмет, осындай поддержка беріп атқандарыңызға. Мына жазып атқан халық негізінде көбісі прикол қылып салып отыр ғой, жазып отыр. А так негізінде атым Нұрсұлтан. Тым қатым жоқ, жігіттер, қыздар. Осындай комментарий жазатын адамдарға көп рахмет.
білмеймін енді өлімнен басқа тілері жоқ әйтеуір жұрттың маған өлтіріп тастасаң ау өлмей қалдық білмеймін өлтіре салса одан күнде өлгенше бір өле салайық өлтіретін дым таба алмай жүрсің бе осы ырықпен атсаң да бірден өлді деп жазып қойыпты тіпті біреу қатын ба маған бүйтіп жазып анау ауру шығар деп ойладым психический бір больница жазған сөзіне өзі түсінді ме екен менің жекеме шығыпты қызды қорлаған дей ме бірдеңе жазып қойды кім қызды қорлап кімді зорлап жүрген мынауымда жоқ кімді зорлап жүрген қызды зорлаған дей ма қызды қорлаған дей ма ұнамайды дейді мен қай қыздың қыздығын алып жүргенімді білмеймін қатын басымен маған сөйтіп жазып білмеймін бір жаңағы соны өлген адам деп салып қойғаны комментарийсін оқыдым жекеме жазған мынандай біреу ау деймін крышасы кеткен ішінде ашық барсам бүкіл адам өліп қалыппыз бәрі тірі бірақ не болып жатыр ақ күрішке тойғысы келіп жүр ма неғып жүрген адам подписчик жинау үшін алжып жүр ма не істеп жүр құдай сақтасын білмеймін заң күшті әйтеуір соларға әсер етпейді оны да бір ұстап алып қылғындырып неге ақша істеп алмайсыңдар президенттің адамдары қамбаға ақша түссін қазынаға анауың шамалы берегаречи ма бірдеме оқысын маған сөйтіп жазып жатты жекеме қыз зорлаған дей ме бірдеңе деген аккаунт екен өзі білмеймін қай қызды зорлап кетіп жүрген қатын екенімді білмеймін еркек емес қой болмаса біреу зорлап кететін кімді зорладық құрсын